Hayırlı keşkeşler, kadir belen puan halkımız, hem körermelerimiz, Allah'a mukaddes şükür. Bugün biraz jumsalamız boldu, jaňa videoda körgen kişi. Biraz gelmişlerimiz hem görüldü. Tağı da bir eli ek katar, jeti katarga deyin jetetin bolup atypdy. Xuda galysa bunun eski özünün tas kepşileri de bar edi. Sol tas kepşilerinde xuda galysa şygat ne yapatymız. Amalyk bolsa endi keşegi birinşi günü, künü keşegi birinşi günü, az ek gün boldu ma, bugün üçinşi gün ek gün bolup atypdy. Bir sol 5-nji birinji günü bir ağamız kelip edi bu jerge işip ağan kaldı, yani arak işip ağan ağamız kelip edi özimizin patpeşik eken sol ağıldan çıkıp ket kelip edi körip atkan eken bunu internette yani sosyal tarmakta körip turgan eken sol körip turgandan keyin kelip bir xabar alıp salam berip söyüp keteyin dep kelgen eken bu ağamız keşe birinji günü keldi. Bırak özü yesüsün bilmeydi ağamız. Sol özüne tiyisli olan bir sebebinden kelip harmasını aytdı. Odan keyin yesüsün bilmeydi bu ağamız. Sol bir sebebin bu ağamızın biri urlap keter. Ya bir de biriler jağı alıp keter bir sebebin. Daha jağıp kalsa dalada qalıp koyadı bir sebebin urlap keter dep. Birinci günü sol bir sebebin alıp koyup edim ben. Özünün bir sebebin. Ayağında tura almaydı. Belsebet aydaytın hal jağdayda joq edi. So apasını bu belsebet yetin daada qap qoyar. Belsebet bolmasa bolmaydı dep alıp qoyib edim. Buna jağı bir yerlerge aparıp qoyib edim so belsebetni. Yetin Xuda qalsa akep beretin bolduq. Yetin keşki saat 4-5'lerde akep berem men belsebetin. Biraq akep bergende bu ağamızğa 2 gün 3 gün dawamda qiynay qoyayın dep edim. Kişkene endi kir jağında araq içpesen, oylansan, kişkene bir qiynalsan degen maqsatta hem bir ikinciden süyünüşü bar ma bunun dedim. Süyünüşü bar dedim. Neçe som beresen dedim. Neçe som beremen dedi jağ birinşinde. Birinşinde 200 000 beremen dedi. Yaxşı dedim 200 000 süyünüşüm beresen biraq yetin keşte akelemen dedim. Biraq sosyal tarmaqqa aytaman dedim. Atı jönüñizi aytpayman biraq patpeşiklerin biriw dep aytaman dedim. Xapa bolmaysan dedim. Yetin sona özine de aytaman Xuda qalsa amalyk bolsa. Sonra bırak yanda jağday bir sebebin alıp koymuğa da buladı mesela. Yes için bilmeydi. Bırak yanda degen men bu juk baytta. Bu uja haram nasi bu kutedi. Bırak yanda bu sabah bolsun degen han. Ne de halda halatta. 200 misal sen üçün alıp atırman. Sebebi bu ertengi kününde oylansın. Yanda qaytıp usta zatı işbeymen. Ya bir de bir sebebde aydamayman. Yanda qaytıp Allah jala arakta işbeymen degen nege akelip atırman da bu ağamızda. Yani tuğul yolga salu adamının kolunda de olayma. Her bir halkımızın kolunda nege deseniz bir-birimizi kollap kollap tursak aytıp oturman. Neşe günden beri ama aytılıp atırıp da so aytkanda bir-birimizi kollap tursak buradan asıqan bakıt yok edin azizler. Şimdi hazır videonu jaqsılap tamaşa kılasızlar Xuda qalsa amalyk bolsa süytüp özlerinizin pikirlerinizi aytıp kalasız. Komentariyada bolsa komentariyada. Ava. Ava. Ben jana aytıp edim adam kusaptan mal kusap mağıragan jok edim be ya şoşka kusap üngüregen jok kanda. Karakan kıla beresin de olsun deyip. Yende sonday son yende ağamsa da elsi erten besibetin akip beremez. Amalık olsa. Sizlerden bir iltimasımız bugün keşte efer buladı. Son eferde de bir plastik atalamızı kollap kollap tursanız. Bunda kullik kestep atırgan enlerimiz var, ağalarımız var. Bana videoda körgen istey. Hem yesitken istey. Ya bir de köre tuğunday sonday traktorlardan akelip Allah'a mukaddes şükür musullarda sürdürdük. Endi tağı da bir 5-6 maşın musur bolsa Xuda qalsa izlestirip köremiz. Xuda qalsa amalyk bolsa. Ant içtim min dostlarım, indi arak içmeyimen. Ant içtim min dostlarım, indi arak içmeyimen. Şu sefer rastsızlarımı kaytıp arak içmeyimen. Şu sefer rastsızlarım kaytıp arak içmeyimen. Menge orak satmanlar, harkıl sizler atmanlar.
Menga qaraq satmanglar, har xil gaplar otmanglar. Majburlab uzatmanglar, sapsim aroq ichmayman. Majburlab uzatmanglar, qaytib aroq ichmayman. Ozonda chiqar ohimayna durmaning gunohim. Ozonda chiqar ohimayna durmaning gunohim. İçtim çıkmadı şahım, kaytıp arak içmeyimim. İçtim çıkmadı şahım, ey kaytıp arak içmeyimim. Sıksaslar toyunlar, şişeni tegini oyunlar. Sıksaslar toyunlar, şişeni tegini oyunlar. Bugün çeyem kuyunlar, tepsim arak içmeymen. Bugün çeyem kuyunlar, keyin arak içmeymen. İçtim min dostlarım, sepsim arak içmeymen. Şu sefer rast sözlerim, kaytıp arak içmeymen. Sepsim arak içmeymen. Assalamu alaikum, jene birde. Assalamu alaikum, jene birde. Hayırlı keş keş çağır. Kadir belen puan halkımız, hem körermelerimiz. Bugün bir kançama jumslarımız, 100% jumsımız bulatmışsa, 100% jumsımız bulatmışsa, 100%'imizden 10-15 semestre bir 30% jumsımız bitti. Allah'a mukatle şükür. Bu ağamızga xabarınız var çıkar. Halk Bank tarafından Айтимов Мырзасайым Балғабаевич деп өзіне тиесілі болған пластик картасын ашып, аштырып алдық. Мінеке әзіздер көріп өтсеңіз болады, Құда қалесе амалық болса. Айтимов Мырзасайым Балғабаевич деген осындай пластик карталарын алдық. Енді Құда қалесе амалық болса, осы пластик картасына амалық болса, өзінің мемлекет тарапынан беріліп отырған жәрдем пұлдары Құда қалесе осы пластик картаға келіп түседі. Құда қалесе амалық болса. Сонан кейін бағана хакімет тарапынан да барып едік, баяғы 20.000 30.000 келіп іштің мәселесі бойынша барып едік. Енді бір нелерге бола жиналыстан екен ағамыз. Енді Құда қалесе амалық болса, сол 20.000 келіп ішпі 30.000 келіп ішті. Құда қалесе алдымыздағы 5-ші күні Құда қалесе әкелуге әрекет етеміз. Құда қалесе, себебі қазір әр 2-ші күні я әр 5-ші күні осындай жұмыстар нелер болып отырыпты, жаңағы қабылдау ханасы болып отырыпты. Құрылыс бойынша Тараудағы әкімшілік ағаларымызда әр 5-ші күні, әр 2-ші күні қабылдау ханасы болады екен. Бағана енді бүгін 2-ші күн болды, бірақ біздер енді бір жаңағы бағанағы азындағы көрген видеоңыздай нелермен шыға алмай қалдық, баса-басылармен. Сонан кейін тағы да бір ағамыз, рахмет, береке тапсын, Алланың нұры жолсын, сол ұл қызларының рахатын көрген қалды, Алла есесі мен қызметлерін инабатқа алған қалды. Құда қалесе иншалла Алланың атыменен, Құда қалесе сол ағамызға да сол бала шағаларының шарапаты тиіп қалады деген бір үміт. Құда қалесе бір жақсы тілек тілеп қалған қалды. Міне қазір сол бағана бесіветпен жүрмей қомаратсаң, бесіветпен жүретұғын болсаң, кешке дейін бірталай уақытың өтіп кетеді деп өзіне тиесілі болған Матиз автокөлігіменен келіп әкіметке апарды, одан жаңағы Халық банкіге апарды, одан жаңағы үйге апарып мынандай жаңағы жайының басын сынып кеткен ағашын ауыстыруға жарығы керек еді. Сол велосипедпенен үйге барып қайтаман деп неғылып отырып едім. Соңымен қой деді, машинмен бәрі жерге апарып алып қайтаман, қызметіңде боламан деді. Рахмет, береке тапсын.
жарымызды әкелді. Ертең енді Құдай қаласа мақ болса төбесіндегі ағашын ауыстыруға, сынып кетейін деп тұрған ағашын ауыстыруға әрекет етеміз. Құдай қаласа видеодан алыстаспайсыздар. Құдай қаласа мақ болса видео дауамында Мырза Сайым ағамыздың біраз өзгерістілі видеоларын Құдай қаласа қоямыз. Құдай қаласа мақ болса. Видеодан алыстаспаңызшы. Құтлы мүбарек болсын. Мінекей Халық банк тарапынан алынған пластик картасы. Әтварлағыңыз үшін рахмет. Сау саламат болыңлар.
Assalamu alaikum yine bir de hayırlı keş keş yaklaşık da olat sebep saat hazır 3'te öttü. Allah'a mukaddes şükür. Bugün biraz cumhurlarımız var. Mol vardık da Allah'a mukaddes şükür. Kuday köpsin besin. Yanda hazır. Sonunda azanta gelmiş kalıp edi. Mın üçlük be. Sağ 1000'dan ziyatlı olmasa. Kuday kalese sonu görüp başlayımız. Kuday kalese malık bolsa. Jağı körüp ötkeniñizi traktorlar menen sürdürüp ne kıldık? Allah'a mukaddes şükür. Kuday şeberme, kılkılday şeberme degende mineke Allah'a mukaddes şükür. Allah tağı bir özünün karamatın, yani kudretin körsetti Allah'a mukaddes şükür. Nege deseniz osı traktorda aşağıda üybette söyleşkenimde telefon arkalı söyleşip edim. 500 000 somdan arzan bolmay ma desem, ağa bizde salyarka var, uakt jok, anau mına bir koskol üşke barsam, bargandai bolup atırsam, bir jol alıp ketem men deb edi. Со айтқандай бағана көргеніңізге Аллаға мұқаттай шүкір. Сол ар жақта екінші жа бала шаған бағып отырған дегенде сол жұмыста істеп отырған уақытында соған бір қапа алуға базарға кетіп сол жерде асфальтта күтіп отырмын. Тап алдынан шықты сол трактор. Тоқтаттым сөйтіп мынандай жұмыс бар едім мінекей мынандай десем 500 мың сом болады деді. Бір қайыр сахабат есабымда дедім 400 мың сомға істеп бермейсіз бе дедім. Содан кейін Yaxşı bir hani bir Koreyan yaxşı dedi. Jağdaylarda aytdıq aytıyor. El xalqpen birgelikte qayırqomluq hesabından xalqın bergen manglay teri menen kimdir aylığından alıp berip atıptı, kimdir jağı savaş kişi berip atıptı, kim qol uş talapta degendi berip atıptı, kimlerdir ağalarımız, apalarımız bolsa da misal pensiyasını berip atıptı, qoldan kelgençe jardım berip atıptı xalqımız dep jağdayda aytıp tüşündirgenden keyin yaxşı dedi, söyitip kelip istedi. Endi bu aytacağım Бұл тракторис алдын ашада сөйлескенде 500-ден төмен болмайды деп атырып еді. Бір өткенде бір видеода айтып едім 400 мың сом беріп кеткен бір ағамыз бар еді. Құдай көпсін берсін. Міне сол 400 мың сомға яхшы деп келісіп едік. Бірақ келгеннен кейін 350 мың сом пұл бердім. Неге десеңіз, көп болса 10 минут па, 5 минут па, 8 минут па уақыт кетті да. Бұл енді ол жерге солярканда көп жаққан жоқ. Енді аржағын көпсін өзінен түсініп отырған шығарсыздар. Себебі мен алдына барып, звоноге сөйлескенімде яқ деп едім. Міне Аллаға мұқатыла шүкір. Алла осы інімізбенен біргелікте екеумізді ұшырастырды осындай қылып. Мысалы тау мен тау кездеспейді, адам мен адам кездеседі. Аллаға мұқатыла шүкір. Ол інімізге де рахмет, сол яқ деген жоқ. 350 мың сом пұл беремен дедім, қиналма дедім. Себебі бұл жерде күлікке істеп отырған інілеріміз бар, ағаларымыз бар дедім. Оларға да қазір күніге 100 мың сомнан кетіп тұрып дедім. Одан басқа дедім, ішіп жеуі бар, продуктісі бар дедім. Яқшы аға деді, қиналма бірақ дедім. Қиналсаң беремен дедім. Яқ аға деді, разыман деді. Болады, бере кетті, рахмет дедім. Сөйтіп жақсы тілектерімізді, жақсы бір пәтерлерімізді бердік. Алдай және тағы бағана бір базарда жүрсем бір апамыз мебел сата деген көкінлі мебел, гарнитур, трюма деген де мысалы баяна тұрған жаңа трюма ма не еді сондай затларды сата деген сөйтіп спальнилар сата деген сол апамызды көріп ау жаңа қажыға барған бала емессің бе деп келіп ол ішке кір ішке кірді магазинге кіргізіп жылап не жатырды аман есен барып қайттыңыз ба деп міне сондай жан ашыр апаларымыз ағаларымыз ел халқымыз аман болсын аналарымыз аталарымыз ағаларымыз жыламасын жалғыз басылы бағушы жоқ жетім жесір ғариб қасірлерді алла жылатпасын награнларды сол айтқандай міне сол апамыздан жылап қуанып қуанышынан жылап отырған апамыз болды бағана оралық базарда сол апамызға да терең денсаулық тілейміз садақасын беріп жатырды 10 мың сом садақасын беріп пәтеріңді беріп аламын деп рахмет алла сыйласын мінекей мені алланы қалай сыйласа мен де солай сыйлап қабыл алды сол апамызға да бір дұға қылып қояйық бірақ енді өкінішке орай камераға алмадық себебі ондай біздерде бұндай канал емес адамдардың жылап жатқан ұрып жатқан е сөгіп жатырғанын я бірде бір дупликат қылып алып қояды ғой ондай канал емес мен тек көзіммен нені көрдім құлақпен нені естідім соны айтамын мына сіздер енді көріп отырғаныңыздар осы тракториске де рахмет 350 мың сомға неғылып жатқан күніге 50 мың сомнан істеп жатырған ағамызға һәм інілерімізге де рахмет келіп істеп жатырды әйтеуір аллаға мұқаттай шүкір біраз жұмыстарымыз істелініп жатырды бірақ көзге көрінбейтін жұмыстар істелініп жатырды да енді құдай қаласа әзір көзге көрінетін жұмысты істеп бастап һәм халқымызға көрсетіп баруға әрекет етеміз құдай қаласа қолдарыңыз дәрт көрмесін лайк басқан қолдарыңыз салмасын тым болмаса ақшалай жағынан жәрдем бере алмасаңыз да қолдап қуаттап тұрайық сіздер сіздерден бір ілтимасымыз содан кейін мына базардан
Май бір екі майда, бір екі жаңа майда шүйде дейміз ғой енді жалпақ тілде айтқанда, сол бір екі продуктілерімізді алдық. Одан басқа бұл ағамызға да мына бачокты білесіздер, мысалы мынаяда су ішеді, он бачогы да іше деген енді қара батқан кір деп айтсам болады. Исленіп кеткен бачогыны іше, соған бола бұл бачокты әкке тастадық, әк өлтіріп жатырмыз. Бұл ағамызға 35 литрлік пе, 32 литрлік пе бачок алдық 60 мың сомға. Мысалы одан басқа да бір екі майда жаңағы нанын, кәмпит, забарка, макарон сондай заттарды алып жатырмыз, аллаға қатты шүкір. Енді оны камерадан былай айта бермейміз, себебі уже айтқанмен пайдасы жоқ деп ойлаймын. Неге десеңіз, оны көрсете алмаймыз да, былай видеоға алып жүре алмаймыз. Енді бір алла әйтеуір сенуші алла, беруші де алла, алушы да алла дегенде алла көріп тұрыпты, аллаға қатты шүкір. Дұрыс, бірақ енді менде қайсы бір адам келсе де чек алатын жерлеріндегі чектің қағаздарының бәршесі бар, аллаға мұқатты шүкір. Чек алаңбай тұрған жерде барып көрсетуімде болады. Міне ағамыздың өзі көзі. Басқа жерлерге де барған жерлеріміз бар, мысалы ауқат ішкен, шай ішкен, тағы бір алған нәрселеріміз бар. Келіп доказат етіп бер маған, қане мен бір көрейін қанша ақша түсті, мынандай түсті ғой деп келіп ізімді тексеретұғын адамдар болса да, әуелі құдай мен қорықпаймын. Себебі бұл ағамыздың есін жеп атырған жоқ. Кешегі эфирде көрген кісі бала шағаны хадал, һәм хадал, хадал, таза хадал ақшамен бағып отырмын, аллаға мың қатты шүкір. Кешегі вайфайға да бесебетім сатайын деп отырмын. Себебі вайфай құрдыру үшін 400-500 мың сом ақша керек екен. 420 мың ба, я 500 мың ба, енді ұзағымен 500 мың деп қоямыз. Сол 500 мың ақша болмағандықты себебі бесебет сата жақпа мысалы. Енді біреулер айтуы мүмкін, мынау хажыға барып келген бесебет сата жақпа, тағы бір нәрсемен реклама қалып кетті ғой бұл деп, ондай ем болуы мүмкін. Себебі вайфайға менің қазір мә деп сразу қалтамнан суырып береді ғой, 500 мың сом ақшам жоқ, сол себепті бесебет сатайын деп отырмын. Енді басқа ләж жоқ, тағдырға тән бер дегендей, басқа бесебеттен басқа сататын затым жоқ. Майлы енді көрерміз, алыс жеріміз жақын қылып тұр беді, аллаға мың қатты шүкір. Әне сондай, онда видеодан алысыласпайсыздар, енді ары қарап видеодан бастаймыз құдай қаласа. Әне ассаламу алейкум, және бірде ассаламу алейкум, және бірде қайырлы кеш, кеш жарық, қадірлі бәлен туған халқымыз, һәм көрермендеріміз. Бүгін бір қаншама жұмыстарымыз 100% жұмысымыз болатын болса, 100% жұмысымыз болатын болса, 100%-іміздің 10-15 емес та бір 30% жұмысымыз бітті, аллаға мың қатты шүкір. Бұл ағамызға хабарыңыз бар шығар, Халық банк тарапынан Айтимов Мырзасайым Балғабаевич деп өзіне тиесілі болған пластик картасын ашып, аштырып алдық. Мінекей әзіздер, көріп өтсеңіз болады, құдай қаласа амалық болса, Айтимов Мырзасайым Балғабаевич деген осындай пластик карталарын алдық. Енді құдай қаласа амалық болса, осы пластик картасына амалық болса, өзінің мемлекет тарапынан беріліп отырған жәрдем пұлдары құдай қаласа осы пластик картаға келіп түседі. Құдай қаласа амалық болса, содан кейін бағана хакімет тарапынан да барып едік, баяғы 20 мың 30 мың гепштің мәселесі бойынша барып едік. Енді бір нелерге бола жиналыстан мекен ағамыз, енді құдай қаласа амалық болса, сол 20 мың гепш пе 30 мың гепшті құдай қаласа алдымыздағы 5-ші күні құдай қаласа әкелуге әрекет етеміз, құдай қаласа. Себебі қазір әр 2-ші күні я әр 5-ші күні осындай жұмыстар нелер болып жатырды, жаңағы қабылдау ханасы болып жатырды. Құрылыс бойынша Тараудағы әкімшілік ағаларымызда әр 5-ші күні, әр 2-ші күні қабылдау ханасы болады екен. Бағана енді бүгін 2-ші күн болды, бірақ біздер енді бір жаңағы бағанағы азындағы көрген видеоңыздай нелермен шыға алмай қалдық, баса-басылармен. Содан кейін тағы да бір ағамыз, рахмет, берекет тапсын, алланың нұры жаусын, сол ұл қызларының рахатын көрген қалды, алла есесімен қызметлерін инабатқа алған қалды. Құдай қаласа иншалла алланың атыменен, құдай қаласа сол ағамызға да сол бала шағаларының шарапаты тиіп қалады деген бір үміт дейміз. Құдай қаласа бір жақсы тілек тілеп қалған қалды. Міне қазір сол бағана бесебетпен жүрмей қомаратсын, бесебетпен жүретұғын болсаң кешке дейін бірталай уақытың өтіп кетеді деп өзіне тиесілі болған Матиз автокөлігіменен келіп әкіметке апарды, одан жаңағы Халық банкіге апарды, одан жаңа үйге апарып мынандай жаңағы жайының басын сынып кеткен ағашын ауыстыруға жарығы керек еді, сол бесебетпенен үйге барып қайтаман деп неғылып отырып едім. Соңымен қой деді, машинамен бәрі жерге апарып алып қайтаман, қызметіңде боламан деді. Рахмет, берекет тапсын.
Сол жарымызды әкелдік. Ертең енді Құдай қаласа мақұлса төбесіндегі ағашын ауыстыруға, сынып кетейін деп тұрған ағашын ауыстыруға әрекет етеміз. Құдай қаласа видеодан алыстырсыздар. Құдай қаласа мақұлса видео дауамында Мырза Сайым ағамыздың біраз өзгерісті видеоларын Құдай қаласа қоямыз. Құдай қаласа мақұлса. Видеодан алыстырсаңыз, құтлы мүбарек болсын. Мінекей Халық банк тарапынан алынған пластик картасы. Әтварларыңыз үшін рахмет, сау-саламат болыңдар. O Allah the Almighty, Allahu Allah, protect me and guide me, Allahu Allah, to your love and mercy, Allahu Allah. Ya Allah, don't deprive me, Allahu Allah, from beholding your beauty, Allahu Allah. Oh my Lord, accept this plea, Allahu Allah. Sabi Rabbi Jalallah, Allahu Allah. Ma fi qalbi ghayrullah, Allahu Allah. तन्हा कौन है अल्लाहु अल्लाह बादशाह वो कौन है अल्लाहु अल्लाह मेहरबान वो कौन है अल्लाहु अल्लाह क्या ऊंची शान है अल्लाहु अल्लाह उसके सब निशान है अल्लाहु अल्लाह सब दिलों की जान है Jalallah, Allahu Allah. Ma fi qalbi ghayrullah, Allahu Allah. حاز الدين الله الله اغفر لي والمسلمين الله الله حسبي ربي جل الله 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 ما في قلبي غير الله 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 نور محمد صلى الله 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 لا إله إلا الله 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 Mekke'ye barsam suradım Allah Kabada tursam jıladım Allah Tevilsiz menin elimnin jaqqan Söndüre görme şırağın Allah Nanınan jedik suğunan iştik Otanım senin körmedim ıstık Orpaqqa seni yetkizu üşün Allah'nın ədil yoluna düstü Allah Şükür şükür Allah'a şükür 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 Allah'a şükür Kökte sunkar jerde tulpar Karasam bizdey bakıtta kim bar Allahu Ekber Allahu Ekber Allahu Ekber Allahu Ekber Velillahil hamd
sözü, Allah'a kolun jaygandar sözü, haramga karnı toygandar yemez, imanga jürek toygandar sözü. Babalar ekken baluuz bakta, biri gör ömür bakta şakta, el jürtüm aman bağırım bütün. Ya Allah bizde tül gözden sakta. Allah, Allah, Allah. Şükür, şükür Allah'a şükür. Şükür, şükür Allah'a şükür. Gökte sunkar, jerde tulpar. Karasam bizde bakıtta kim var? Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Velillahil hamd.
Hayırlı keşkeşler, kadir belen tuğa halkımız, hem körermelerimiz, Allah'a mukaddes şükür. Bugün biraz jumsalamız boldu, jaňa videoda körgeňiz de, biraz gelişlerimiz hem görüldi, tağı da bir ýele ýek qatar, jeti qatarga deň jetetin bolup atyp, Hudaý halysa bunun eski özüniň tas kepçileri de bar edi, so tas kepçilerinde Hudaý halysa çygyp näme ýapmyz. Amalyk bolsa, endi keşegi birinşi günü, kuni keşegi birinşi günü, az 2 gün boldy ma, bugün 3-nji gün 2 gün bolup atypdy. Şu 5-nji 1-nji günü bir ağamız kelibedi bu jerge, işi bagan kaldı, yani araq işi bagan ağamız kelibedi, özümizin patpeşi eken. Sol ауылдан чыгып кеткели бери көрүп аткан экен, буну интернетте, яны социалдык тармакта көрүп турган экен, сол көрүп тургандан кийин келип, бир хабар алып, салем берип, сөйтүп кетейин деп келген экен бу агабыз. Кеше биринчи күнү келди. Бирок өзү эч түшүн билмейди агабыз. Сол өзүнө тиешелүү болгон белсебети менен келип, кармасын айтты. Одан кийин эч түшүн билмейди экен бу агабыз. Сол белсебетин бу агабыздын бири урлап кетер. Я бирде биреулер жагы алып кетер белсебетин да, жагып калса далада калып коёт белсебет урлап кетет деп. Биринчи күнү ошол белсебетти алып коюп эдим мен. Өзүнүн белсебетин аягында тура алмайды. Белсебет айдайтын хал жагдайда жок эди. Ошо апасыны бул белсебет этин далада калып коёр, белсебет болмаса болмайт деп алып коюп эдим. Буну жагы бир жерлерге апарып коюп эдим ошол белсебетин. Эртең Кудай калса акеп беретин болдук. Ertең кешке саат 4-5-лерде акеп берем мен белсебетин, бирок акеп бергенде бу агабызга 2 күн 3 күн давамында кыйнай коёюн деп эдим. Кишкене айендиги жанында арак ичпесең, ойлансаң, кишкене бир кыйналсаң деген максатта. Хам бир, экинчиден сүйүшчү барма бунун дедим. Сүйүшчү бар деди, неч сом бересең дедим. Неч сом беремен деди жана биринчиде Birinci 200 000 beremen dedi. Yaxşı dedim 200 000 süyüş üçün beresen, bırak yetin keşte akelemen dedim. Bırak sosyal tarmakka aytaman dedim. Atı jönüňizde aytpayman, bırak patpeşiklerin biri dep aytaman dedim. Kapa bulmaysan dedim. Yetin sonra özüne de aytaman da halisam alıp bolsa. Sonra bırak endi jağday besibetin alıp koyuwga da boladı mısalı. Yes üçün bilmeydi. Bırak endi degenmen bul juqpaydı da, bul uje haram narsa bolup ketedi. Bırak endi bul sabaq bolsun degen han ne de halda halatta 200 000 som süyüş üçün alıp atırman. Sebebi bul ertengi kününde oylansın endi qaytıp uşa zatty içpeymen. Ya bir de besibetti aydamayman endi qaytıp bul Allah jalla araqtı içpeymen degen nege akelip atırman da bu ağamızda. Yani tuul jolga salu adamnın kolunda dep oylayman. Her bir halkımızın kolunda nege deseniz bir-birimizi kollap kuatlap tursak aytıp oturman neşe günden beri am aytılıp atırdı. So aytkanda bir-birimizi kollap tursak buradan asqan bakıt jok edi azizler. Endi Halisan balık bolsa süytip özleriñiziñ pikirleriñizi aytıp kalasız. Komentariyada bolsa komentariyada. Endi sonday son endi ağamızga dalsi erteñ besibetin akep beremiz. Amalık bolsa sizlerden bir iltimasımız bugün keşte efir boladı. Сол эфирде да бир пластик карталарыбызды коллап-коттап турсаңыз, мына күрлүк кесип атырган инилерimiz бар, агаларыбыз бар, баанагы видеодо көргөнүңүздөй, һәм эситтеңиздей. Я бир көрө тургандай, сондай тракторлардан акелип, Аллага мукаддес шүкүр, мусорларды сүрдүрдүк. Энди тагы да бир 5-6 машин мусор болсо, Кудай эле издестирип көрөмүз.